Бәріңізге ассалауму алейкум. Жастық шағыңызды босқа өткізбес үшін алты кеңесті назарларыңызға ұсынамыз. Сіздермен бірге Керек арнасы. Бірінші, тазалық. Дәретпен жүруге дағдыланыңыз. Міне жастарға берер ең бірінші кеңес осы, яғни дәретпен жүру. Ал үйден мүмкіндігінше дәретсіз шықпауға тырысыңыз. Хадисте де дәрет алу мұсылманға қалқан делінген. Екінші, тақуалық. Тақуалықта өмір сүріңіз, яғни жүрегіңізде барынша Алладан қорқу орын алсын. Аллаға иман келтіріп, әрбір ісіңізде одан қорқыңыз және оған бүкіл жүрегіңізбен сеніңіз. Барлық күнәдан өзіңізді аулақ ұстап, иманды күшейтіңіз. Үшінші, оқу, білім алу. Үшінші айтқым келетін кеңес білім алуға қатысты болмақ, яғни білім көзінің дұрыстығына мән беру. Дұрыс білім алудан да сұралатын боласыз. Төртінші, ұяңдық, бойысыну. Өзіңізді қарапайым ұстаңыз. Кейбір кезде масаттанып, мұрныңызды шүйіргеннен гөрі, ұяңдықпен басыңызды төмен салып, жүргеніңіз әлдеқайда артық. Жүректегі тәкаппарлықты құртыңыз. Бесінші, салихалы адамдардың ортасынан табылыңыз. Таңдаған ортаңыз салихалы адамдардан болсын. Тек жақсы адамдармен достасуға тырысыңыз. Арабтың бір ақыны айтқан екен, адамның кім екенін өзінен сұрамаңыз. Оның айналасындағыларға, достарына қарасаңыз болғаны. Алтыншы, көркем мінезді болу. Адамдарға мейірімділік танытыңыз, жиі күлімдеңіз. Жақсы мінезді болам десеңіз, әзілді де жақсы қабылдай біліңіз. Қиямет күні мүмінің тарасында ең ауыр болатын ізгі амалдардың бірі көркем мінез.